Қайырлы таң, амандықпен тыныштық сіздерге барлықтарыңызға. Бүгін дүйсенбі. Құдайдың сөзімен оқып берейін сіздерге. Ол Елшілердің істері 16-шы тараудан 25-ші аятта. Түн ортасында Паул мен Силас Құдайға сыйынып, оны ән жыр айтып дәріптеп мадақтады. Басқа тұтқындар мұны тыңдап жатты. Кенеттен жер қатты сілкініп, түрменің іргесі шайқалып кетті. Сол сәтте барлық есіктер ашылып, бүкіл тұтқындардың аяқтарындағы шынжырлары шешіліп түсіп қалды. Елші Паул мен Силас олар түрмеде болған Иса Мәсіх үшін оларды қамап тастаған түрме болғанда ол кәдімгідей зындан сияқты ғой. Үшінші қабат дей ме, екінші қабаттан. Күн түспейтін жерде. Олар сол жерде Құдайды мадақтады, дәріптеді, ән айтты. Сондықтан біз Құдайды мадақтағанда, дәріптегенде Құдайдың бостандық азаттығы келеді. Шеде көріп отырсыз ғой, шынжырлар түсіп қалды дейді. Сондықтан біз қазір осы карантинда үйде отырмыз, кәдімгі түрме отырғандай сияқты. Көп адамдар қазір әсіресе сол сенбеушілер шығып кетті, дұрыс емес нәрсе істеп отыр. Аулада немесе көшеде жүрсем, мен көріп жатырмын көп адамдар шығып кеткенде. Сондықтан ол осы түрме деген, яғни ол рухани түрме болады ол. Адам ішкі дүниесіндегі түрме болады, содан босатылу керек. Содан босатылу үшін, азат етілу үшін мына жерде көрсетіліпті да, олар қанша қиналса да, қаншаны соққып, соққылаған, тепкілеген Паул мен Силасты, олар сонда да түн ортасында тұрып ап, жаралары әлі жазылмаған, Құдайды мадақтаған. Сондықтан осы жерде біз көре аламыз, біз Құдайды мадақтағанда шынжырлар түседі, Құдайды мадақтағанда азаттық келеді, Құдайды мадақтағанда біз сауығамыз, емделеміз. Аумин. Сондықтан Құдайға мадақ айтайық. Өздерің өлеңдеріңіз бар ғой, жақсы көретін. Соны мадақтаңыздар. Кішкентай аз дауыспен айтсаңыздар да Құдайға алғыс айтыңыздар. Мәсіх адам боп дүниеге келдім. Киелі рух әділдігін дәлелдеді. Мәсіх періштелерге көрінді. Халықтарға ол жарияланды. Мәсіх адам боп дүниеге келді. Мәсіх адам боп дүниеге келді. Киелі рух әділдігін дәлелдеді. Мәсіх періштелерге көрінді. Халықтарға ол жарияланды. Жер жүзінде оған көбі сенді. Ұлылықпен көкке көтерілді. Жер жүзінде оған көбі сенді. Ұлылықпен көкке көтерілді. Мәсіх адам боп дүниеге келді. Киелі рух әділдігін дәлелдеді. Мәсіх періштелерге көрінді, көрінді. Халықтарға ол жарияланды. Жер жүзінде оған көбі сенді. Ұлылықпен көкке көтерілді. Жер жүзінде оған көбі сенді. Ұлылықпен көкке көтерілді. Жер жүзінде оған көбі сенді. Ұлылықпен көкке көтерілді. Мәсіх өліп тірілді, аллилуйя. Ескі жолдан езілді, аллилуйя. Жеңіп шықтым Мәсіхім, аллилуйя. Ақталды үмітім, аллилуйя. Мәсіх өліп тірілді, аллилуйя. Ескі жолдан езілді, аллилуйя. Жеңіп шықтым Мәсіхім, аллилуйя. Ақталды үмітім, аллилуйя. Hallelujah.
Bir, iki, üç, dört Mesih olup tarıldı Aleluya Eski jolan yazıldı Aleluya Jenip şıktı Mesih'im Aleluya Aktaldı ümitim Aleluya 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 Bir, iki, üç, dört Mesih olup tarıldı Eski jolan yazıldı Jenip şıktı Mesih Aktaldı ümitim Aleluya Aleluya Aktaldı menin ümitim Jenip şıktı Mesih Eski jolan yazıldı Mesih olup tarıldı Mesih olup tarıldı Mesih olumdı jendi Mesih azattı akildi Olasın Kuday men biz kuanamız Aleluya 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 de getirdik amadan Aleluya Gayga alğız Kadak sağan beremiz Kudayim Seni Senin kuş alamın Sağan sen ömürdü artık Ümürdü ızımızı Ütkene sen bizde süyüz Ütkene sen dalil dedin Ayğışta sen ölüp dırıldın Men üşün, biz üşün, barlı adamlar üşün Sen ızdı keşirdin Sağan madağı meren Атты мадақтала берсін өмірімізде келіп бізді жетелей берсін осы аптада Құдайға жақындай берейік Құдайдың қарым-қатынаста бола берейік өзіміздің үйімізді сала берейік өткені Құдай айтқан менімен қарым-қатынасын нығайта бер келе бер күнде мен сені күнде тыңдаймын күнде келемін өткені Құдай ол әке Құдай ол жаратушы ол мейірімді ол жақсы шопан бағушы ол бізді сүйеді таңдап алды, ол бізді жаратты. Сондықтан ол бізбен әрқашанда сұхбаттасы келеді. Сөйлей алмасаң да, дұға ете алмасаң да Құдайдың алдына келіп, міне мен келіп тұрмын, міне мен сенің қасыңда тұрмын деп үніңізді шығарсаңыз келеді. О, балам, ұлым, қызым, мен сені сүйемін, мен сені сүйемін, мен сені Жанымда Өткені құдай жүрегімде Мадақ саған берем сен үшін әрбір Құдайдың Құдайға сенетін сенім артқан өмірін арнаған адамда өзінің забыры болады сол забыр жыры біздің ішімізден шығу керек сіздің ішіңізден шықсын Құдайға деген забыр жырыңыз мадақтауыңыз әніңіз елші Паул мен Силас қалай Құдайды мадақтады солай Құдайды мадақтайық сонда барлық шын жырлар
kolumuzdan, ayağımızdan tüsödü. Biz azattıkka çıkamız. Nağız azattıkka çıkamız. Nağız bostandıkka çıkamız. Sonda Kuday'dan adı madaktaladı. Kuday jar bolsun sizlerge. Amin.